мақаламызда ақын Ақылбек Манабаевтың туғанына 90 жыл толуына орай туған жерді жүрегімен жырлаймын атты танымдық кеш өтті. Шарана Семей қаласының орталықтандырылған кітапхана жүйесінің цеменшілер кентіндегі кітапхана бөлімшесі ұйымдастырды. Ақылбек Манабаев 1934 жылы 20 желтоқсанда Шығыс Түркістанның Қараңгүр ауылында дүниеге келген. Өмір жолын шығармашылыққа арнаған адам. Өлең жазды. Өңірімізге танымал басылымдарға қызмет атқарған. Ақылбек Манабаев өз туындыларында табиғатты, ежелгі дәстүрді көркем жырлаған. Поэтикалық, этнографиялық сөздік қоры бай. Тұрмыс салтта қалыптасқан бұйымдар мен заттық дене баламаларды шебер қолданған. Бекен Исабаев атамыздан сұрадым. Осы оқысы, енді әкемді сүйіп оқитын оқырманы болды. Сол кісіден сұрадым. Мен енді әкеме бір не беріңізші деп. Тұжырым. Немен ақын? Сонда Бекен ағаның айтқан сөзі бар. Ақылбек мен енді жастайымнан оқитынмын осы Семейтаңның беттерінде, бектерінде апта сайын осы өлеңін шыққанда соны оқып, мен әкеңе бір сөзбен айтқанда, мына философия мен лириканы қатар жүреді ол кісіде деп. Соны философияны мен лириканы қосу өте қиын екен, сондай ақын деп баға берген болатын Бекен ағамыз. Ақылбек Манабаевтың жары Рымхан Манабаева да шығармашылыққа жақын адам болған. Ақын дүниеден өткеннен кейін оның жары «Өзге өмірді қаламаймын» атты кітап жазған. Ол кісі лирик, философ, лирик ақын болатын. Енді бірақ өмірден ерте кетті. Артында көп шығарылмаған өлеңдері бар еді. Соған ие болып қалған менің анам болатын. Әкем тірі кезінде 5 жинағын шығарған. Енді анамыз өз қолымен тағы 4 жинағын шығарды. Ол кісі еңбегі зор болды, сондықтан анамызға да біздің рахметіміз шексіз. Жыр ұйымдастырушылар поэзия әлеміне өз үлесін қосқан тұлғаларды жас ұрпақтың білуі маңызды дейді. Олар мұндай танымдық шаралар рухани мәдени дамуларына үлес қосатынын атап өтті. Ақын өзіміздің жерлесіміз, көп жылдар бойы кітапханашы болып жұмыс істеген, өмірінің соңына дейін Семейтаны газетінде әдеби қызметкер болып жұмыс атқарған Ақылбек Манабаевқа арналады. Кітапхананың қорында ол кісінің екі кітабы бар, бізде «Самал сазы» кітабы бар және «Тансамал» атты екі кітабы бар. Арнайы осы бізге сыйлаған ұлы Айдар Ақылбекұлының сыйы «Тансамал» атты кітабы бар. Шара соңында ақынның «Жүрек сөйлейді» жинағынан өлеңдер оқылып, Ақылбек Манабаевтың кітаптары тұрмыстық заттар мен фотосуреттерінен тұратын көрме ұсынылды. Аружан Таубекова, Ержан Магзумов, Семей телеарнасы.